Тәуелсіздік ұрпақтары. Алматы облысындағы жастар арасындағы үздік жоба авторлары анықталды. Бүгін 15 жас облыс әкімі Марат Султанғазиевтің қолынан құны 1 миллион теңгелік сыйақыға ие болды. Арасында қандай ерекше жобалар бар? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Жас келсе іске, тәуелсіз елдегі ойы ұшқыр, рухы биік, жалынды жастар мәдениет, ғылым, бизнес, медиа, IT саласындағы қоғамның қозғаушы күші болуы тиіс. Сондықтан да оларға үнемі қолдау қолпаштау қажет. Облыстық ішкі саясат басқармасы мұрындық болған дәстүрлі конкурсқа биыл 35 жоба келіп түскен. Бүгін олардың арасынан іріктеліп шыққан үздік 15 жоба авторын облыс әкімі қабылдады. Кездесуде өңір басшысы Қонаев сынды жас қаланың жарқын болашағы жастармен жарқырай түсетінін тілге тиек етті. Жастарға жалпы Қонаев қаласы да, Алматы облысы да өзін амбициясын көрсету үшін, ары қарай жетілдіру үшін жақсы бір өңірге айналдырамыз деп жоспар қойып тұрмыз. Мынау бағыттарымыз өте дұрыс, мәдениет, бизнес бағыты бар, ары қарай ғылым, медиа бағыты, оның бәрі де бүгін бізге керек. Тәуелсіздік ұрпақтары атты грантты еншілеуге ниеттенген жастар шеттеріне қызықты жобалар ұсынған. Бір ғылымға ден қойып, логопед, дефектолог сынды тапшы мамандықтарды дайында орталығын ашпақ болса, енді бірі бизнес бағытын қолға алып, құрғатылған жеміс жидек брендін жандандырғысы келіпті. Мәдениет, IT, медиа саласы да ұмыт қалып жатқан жоқ. Менің жобам медиа бағыты бойынша болды, оның аты Generation. Қазақша айтатын болса, ол ұрпақтар деген мағынаны білдіреді, болмаса ұрпақ. Жоба бойынша 3 қысқа метражды фильм түсірілетін болады. Ол қысқа метражды фильмдердің нақты мақсаты жастарды дұрыс жолға түсіру. Қазіргі таңда жастардың көбісі өзімізде байқап жатырмыз. Түр-түрлі, мысалы, однораска дейді, сондайға жақындау, ішімдікке жақын болып жатыр, кәмелет жасқа толмай тіпті. Соны жастарды дұрыс жолға қою негізі, дұрыс жолға жеткізу ғой, сол басты мақсат. Үздік жобалар арасында темір тұлпардың іші сыртын әрлеушілері мен мал азығын үнемді әзірлеудің жаңаша технологиясын енгізбек болған қызықты жоба авторлары да бар. Ал ұлттық дәстүрді ұлықтап, қол өнері мен музыка аспаптарын насихаттамақ болған жас буын өкілдерін облыс әкімі ерекше жылы қабылдады. 2024 жылы осы дүниежүзілік көшпенділер ойынын өшірде өткізу деген, соған үміткер болып жүрміз. Сол кезде сіздердің жұмыстарыңызда, өнеріңізде ары қарай дамиды деп ойлаймын. Өйткені ол ойындар біздің қалада өтсе де өтпесе де, бірақ жалпы сондай бір этно қалаш салуға бір жоба жасап жатырмыз. Кейін көптеген туризм орындары бар ғой, Көлсай бар, Есік көлі бар, басқа жерлер бар, әр жерде сондай бір-бір этно ауыл салсақ па деген ойдамыз. Сондай жерде ол как раз коммерциализация болады деп ойлаймын. Айта кетсек, өңіріміздегі жастардың жалпы саны 280 мың. Ал тәуелсіздік ұрпақтары атты бұл дәстүрлі грант 2021 жылдан бері жастар арасындағы үздік жобаларға табысталып келеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы.